Орыс ақыны Марина Цветаеваның туғанына 125 жыл. Осыған орай Маңғыстау гуманитарлық колледжінің студенттері мен ұстаздары поэзия кешін өткізді. Орыс поэзиясының падишасын еске алу шаралары Ресей, Израиль, АққШ және басқа да мемлекеттерде 1986 жылдан бері дәстүрлі түрде өткізіліп келеді. Бүгінгі кеште студенттер ақынның өлеңдерін оқып, Маринаға өлең шумақтарын дарынады. Ал ұстаздар жиналған қауымға ақын туралы естеліктер айтып берді. Тоска, шумные вечерние бульвары, последний луч зари угас. Везде-везде все пары-пары, дрожание губ и дерзит глаз. Студенты Мангистауского гуманитарного колледжа Мұрынжырау Сенгербекулы подготовили поэтический вечер. Бүгін Маңғыстау гуманитарлық колледжінің студенттері поэзиялық кеш өткізіп жатыр. Біздің жас жеткіншектер поэзия әлеміне толық еніп, өлеңдердің тарихы мен тағылымын түсінсе екен, сонымен қатар күміс ғасыр ақындарын да таныса екен.